Бүгін Брюссельде мыңдаған адам Каталонияның бұрынғы басшысы Карлес Пучдемон мен оның жақтастарын қолдап орталық саябақта акция ұйымдастырды. Европаның түкпір-түкпірінен жиналған шерушілерге Пучдемонның өзі де барды. Таяуда ол әзірге Брюссельде қалып, Каталония үшін бірге партиясының сайлауалды кампаниясын жүргізетінін мәлімдеген еді. Пучдемон Каталонияда қазанның бірінде өткен тәуелсіздік туралы референдумды заңсыз ұйымдастырды деген айыппен жақында тұтқындалып кейін босатылды. Қазір онда сайлау алды үгіт насихат науқанын жүргізу құқығы бар. Айта кетсек, Каталонияда 1991-де парламенттік сайлау өтеді. Оның қарсаңында ұлтшылдар тәуелсіздік мәселесін көтеріп, жеңіске жетуден үмітті.